Саламатсыздар ма? Сіздермен бірге Бәрін білеміз каналы. Бүгін сіздерге Wi-Fi'дің паролін қалай біледі деген сұраққа жауап беремін. Ол үшін мысалға мына Wi-Fi'ға кірелік. Wi-Fi қосамыз. Мысалға сізде алдындары тіркелген Wi-Fi'ларыңыз бар. Ол мысалы мына жерден паролін көре алмайсыз. Мысалға біреу айтпай сізге әке паролін жазып беремін дейді. Сол сияқты жазғандарды қалай біледі деген сұраққа жауап беремін. Ол үшін root права қажет, кейін root, ал сосын Wi-Fi password деген программа қажет. Оған кіреміз. Кірген соң міне өз астына паролі көрсетіліп тұрады. Сөйтіп паролін біліп ала бересіз. Каналға лайк басып тіркеле отырайық. Сау болыңыздар.